Абай облысы жастарының ресурстық орталығы қалада студент көктемін ұйымдастырды. Мұндай шара аймағымызда алғаш рет кең көлемде өткізіліп отыр. Студенттер мерекесіне қаламыздың 8 оқу орынның білім алушылары қатысты. Семей ежелден студенттер қаласы. Қаламызда оқу орындары көптеп шоғырланған. Студенттердің арасындағы жас дарындарды насихаттап, салауатты өмір салтын дәріптей, студент қауымының басын қосу мақсатында қаламызда мамырдың 12-сінен бері студенттердің түрлі сайыстар өтіп жатыр. Жастар ресурстық орталығының басшысы Айдос Төлеухановтың айтуынша, топ жарғандарға бағалы сыйлықтар тапсырылатын болады. Бұл студенттік байқаудың ерекшелігі тек жоғары оқу орындары мен арнаулы орта оқу орындары қатысуда, барлығы 8 оқу орын, 3 жоғары, 5 колледж қатысып жатыр. Студент қауымын облыстық қоғамдық даму басқармасының басшысы Айдар Садырбаев құттықтап, жастарға тамаша көңіл күй мен сәттілік тіледі. Бүгінгі шараға қош келдіңіздер. Маңдайларыңыз жарқырап, жеңіс тұғырынан әрқайсыларыңыз көрінуге тілектестігімді білдіремін. Байқау 5 бөлімнен тұрады. Оның бірі стритбол ойыны болды. Жастар осындай шаралардың студенттерді біріктіріп, олардың спортқа деген қызығушылығын арттыруға ықпал ететінін айтады. Мен біздің қаламыздағы емес, өзге де жерлерде осындай шаралардың жиі ұйымдастырылып отырғанын құптаймын. Ол командалық рухты көтеріп, студенттердің денсаулығын жақсартуға ықпал етеді. Әрине, арамызда қандай дарын иелері бар екенін көретін боламыз және жастар ашылып, бойларындағы жақсы қасиеттерді бөлісетін болады. Студент көктемі жастар жобасында олар спорттық шеберліктерін көрсетіп, ән мен биден өнерлерін ортаға салды. Ал үздіктер гала-концертте өз шығармашылықтарымен таныстыратын болады. Ерекшеленген жастарға арнайы жүлделер мен ақшалай сыйлықтар тапсырылмақ. Нұргүл Садықова, Диана Төлеу, Әділжан Бейсенғазинов, Семей телеарнасы.